Қайырлы күн достар, бүгін мен сіздермен пресс аппаратын пайдалану жолымен бөлісетін боламын. Түйменің үстіңгі және төменгі насадкалары болады. Алдымен үстіңгі түйменің насадкаларымен жұмыс жасауды үйреніп көрейік. Пресс аппаратқа насадкаларды орналастырып бекітеміз. Видеода көрсетілген түйменің бөліктерін сәйкестендіріп қарап алуыңызға болады. Орналастырып аламыз. Одан кейін түймелерді насадкаға қойып көреміз. Келесі бізге керек құрал дыракол аппараты. Ол матаны тесуге арналған аппарат. Бормен өзімізге керек жерді белгілейміз. Дыраколдың көмегімен тесіп аламыз. Осы тесілген матаның бөлігін насадканың үстіне апарып түймеге орналастырамыз да қаттырақ басамыз. Мінекей біздің кнопкамыз орналасты. Келесі этап насадкаларды босатып, түйменің төменгі бөлігін орналастыруға арналған насадкаларды бекітеміз. Жаңа айтылғандай, қолыңыздағы түймелерді өлшеп сәйкестендіріп қарап алуыңызға болады. Тағы да өзіңізге керек жерді бормен белгілеп, дыракол аппараттың көмегімен тесіп аламыз. Матаның тесілген бөлігін түйменің үстіне апарып орнатамыз да пресс аппаратты қаттырақ басамыз. Мінекей кнопкамыз орналасты. Енді бір-біріне кигізіп көреміз. Осылай кигізіліп шығуы керек. Егер ақпарат пайдалы болса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп кетіңіз. Келесі сабақта жүздескенше.